Визасыз 30 күн жүрүп туруу. Еркин козголос. Товарларды башсыз әкелүү. Бул Коргаш чегара маңы ынтымактастык орталыгының мүмкүндүктөрү. Арма көрүмөн эфирде сапарлайык жана мен Шалкар Нурмухамбет. Бүгүн биз Казакстан-Кытай чегара маңындабыз, ягъни Коргасбыз. Бүгүн силерге жалпы сауда-саттыкты көрсөтөбүз. Киргенден баштап чыкканга дейинги элеп эскеретин жайттар менен барлыгы менен толугураак тааныштырабыз. Алдымен көргөндөй ак тургундар биринчи билет алат. Ал билет алуу үчүн жеке күөлүктөрүңүз болуу керек. Жеке күөлүк ЕГОВ болмаса Каспий кошумчалары аркылуу кабылданбайт, тек түпкү нускада менен гана келе аласыздар. Улай болсо биз баштайбыз, арна кошулуу болсун. Ассалому алейкум. Неге кымбатты көрүмөн, биз дал азыр ичине кирдик. Энди байкаганыбыздай адам саны өтө аз. Неге? Өйткөнү биринчиден күн суук, экинчиден жылдын басы, көбүнесе жазгы мезгилде адамдар каптып кетет деп айтып жатыр. Жана да эскеретин бир жайт урматтуу көрүмөн, эгерде осы жакка келген жагдайда өздөрүңүз менен бирге акчаларыңыз колма-кол түрдө болуу керек. Неге? Себеби сауда-саттык жүргүзүү үчүн Каспи, Халык деген сыякты мобилдик кошумчалар кабылданбайды. Эгер де умутуп кеткен жагдайда бул жерде банкоматтар да бар. Түрлү банкоматтардан акчаларыңызды шеше аласыздар. Ал биз әрмен карай жалгастырабыз. Мики, өзүңүз көргөндөй, бул жерде келген жандарды тасмалдайтын арнайы автобустар бар. 18-20 орундукка дейинги арналган. Энди өзүңүз көргөндөй, автобус болгондон кийин белгиленген аймакка кетет. Ал оган дейин адам толгонча келеси автобус келип, дал осы орунга турат. Самурок орталык алаңдабыз. 100 кереметтин бири десек болот. Жана да өзүбүз көрүп калдык, көршөлөс мамлекеттин адамдары, тургундары келип, дал осунун алдына сүрөткө түсүүдө. Энди армен карай тургундар не истейт? Нени билүү керек? Нени эскерүү керек? Ол жөнүндө бизге тааныштырып беретин Асет Байгарев. Ассалому алейкум. Жетүү арнасы Сапарайык бадаламасы. Эсмим Шалкар болот. Энди Казакстан Кытай чегарасы маңына осы арнайы Коргасга келген тургундар жанындай биз секилде автобуспен арнайы орунга келет. Армен карай не истейди, не кылады, нени эскерүү керек, сол боюнча айтып өтсөңүз. Тагы да биз азыр орталык алаңда орналашканбыз. Казакстан бөлүгүнүн Самурок деп орталык алаң деп аталат. Энди көбүнесе бизде сурактар туундап жатат. Кандай заңнама деп. Сонун бир айтып өтөтүн маселе Казакстандын бөлүгүндө Коргас орталыгынын Казакстан бөлүгүндө Казакстан заңнамасы, Кытай бөлүгүндө Кытай заңнамасы жүрөт. Сондуктан да биздин келүүчүлөргө басты назарына ал Кытай бөлүгүндө Кытай жагында жүргөн кезде Кытайдын заңнамасын эскерүү керек. Өйткөнү заңнама
жағынан да кейбір өзгерістер бар Қазақстан мен Қытай заңнамаларында. Соның басты назарына алсын деп өтінеміз. Жақсы, енді қазір Самұрық орталық алаңдамыз. Бұл жердегі басты ғимараттар мен нысандар мен айтып өтсеңіз. Иә, Қазақстан бөлігінде осы Самұрық орталық алаңында ең басты біздің сауда үйіміз Қазақстан бөлігіндегі біздің инвесторлармен соққан ол Самұрық деген сауда үйі. Бұл былайша айтқан кезде кешен бірнеше бөліктерден тұрады, А, Б, С, Д, Е деген бөліктерден. Және де Қазақстан бөлігінде тағы да Казлюмер деген сауда үйі бар. Ол да біздің бір бетке ұстар сауда үйлерінің бірі. Біз Қазақстан жағындағы сауда үйлер көбінесе Қытайдан келушілерге қызмет етеді. Қытай мемлекетінен келетіндер қаншалықты біздің саудаға? Көп шығар? Иә, саудаға көп. Бізде үнемі анализ жасап отырамыз. Қазіргі уақытта өзіміз байқағанымыз Қытайдың тұтынушыларының басты қажеттілігі ол сапалы және табиғи өнімдер. Сондықтан біздің қазақстандық азық-түлік өте үлкен сұрауға ие Қытай жағынан. Сондықтан бізде қазір өскемендік бал сатылады, алматылық шырын сатылады, әртүрлі жаңағы біздің тәттілер өте үлкен сұрауға ие Қытай жағынан. Ал мына сауда үйінде қандай бұйымдар көбінесе орналасқан? Қандай заттар бар? Мұнда бұл сауда үйде шетелдік тауарлар көбінесе ұсынылған, шетелдік киім кешек, сөмкелер. Мұнда Еуропадан алып келеді, сауда болады. Өздеріңіз қазір байқап көресіздер. Қытайдық тауар болғаннан кейін, енді шекара маңы болғаннан кейін біздің теңгеде және де юаньда. Ол рас. Қабылданады. Екі валюталық сауда жүреді. Мұнда сіз қалаған немесе Қытай юаньда, немесе Қазақстан теңгеде төлей берсеңіз болады. Екі валютада төлем қабылдана береді. Құрметті көрермен, екі мемлекеттің қақ ортасында тұрып. Көк түс Қазақстан, ал қызыл түс Қытай мемлекеті. Олай болса, бісміллә деп Қытай мемлекетіне алғашқы қадамымыз жасайық, сапарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді ары қарай таныстырып өтсеңіз. Енді бұл Қытайға біз кіре берсі, Қытай жағының. Мұнда Қытайда қазір істеп жатқан ең алып келген бір 4 сауда орны бар. Біз көріп отырған Джунхе 1, Джунхе 2, көптеген түрлі тауарлар өте көп, адамның жеке қажеттілігін қанағаттандыратын. Және де мына Кинг-Конг сауда үйі бар. Мұнда сырт киімдердің ассортименті өте үлкен. Енді біздің Қазақстан жақтан келетін туристер, олар ең бірінші басты осы екі сауда үйін көреді. Содан кейін осы аумақта тағы да қосымша екі сауда үйі бар. Енді бағалары ең бір қызықтысы туристерге бір кеңесім, бір ғана сауда үйге кіріп бағасын көріп ала берудің орнына бірінші бір аралап көру керек деп ойлаймын. Өйткені бір тауардың бірнеше бағасы бар. Әртүрлі дейсіз ғой. Яғни ана өзіміздің Қазақстандағы базарларды араласаң кіреберісінде қымбат, ал түпкі жағына қарай баратын болсаң арзанырақ, сондай ғой. Иә, дәл сондай. Бұл жерде жаңа адамдардың келушінің санына да байланысты кейбір сауда орындары сауда олсыздан бас тартады. Ал енді басқа сауда үйіне баратын болсаң, сәл алыстау сауда үйіне баратын болсаң, бағалар енді 50%-ға дейін арзан бағамен алуға болады. Сол үшін адамдар, туристер келетін кезде бірінші бір аралап, содан кейін барып сауда жасаған біз өз жағымызға кеңес береміз. Бұл жақта мысалға қазақ өзіміздің сатушылар бар ма, әлде барлығы Қытай мемлекетінен ба сатушылар? Бұл жерде шамамен 60-70% қазақ сатушылар жұмысқа тұрған. Өйткені осы жергілікті тұрғындарды жұмысқа алады. Олар өйткені қытайша да сөйлейді. Немесе жаңағы өзіміздің қандас бауырлар бар, осы Қытай жағында тұратын. Солар қазақша сауда жасайды. Және де Қытайдың сатушылары да өздері үйреніп алған жаңағы қазақ тілін, орыс тілін бағаларын қазақша да орысша да айта береді. Яғни бұл жаққа келгеннен кейін ешқандай да тілден қинал ондай жоқ қой. Мүлдем тілден қиналмайсың. Мұнда жаныңа аудармашы алып дегендей. Ол да қажеті жоқ. Енді мынандай болып тұр ғой. Енді еркектер үшін, көлік жүргізушілер үшін көбінесе іздеп осы Қорғасқа келетін ол дөңгелектер ғой. Иә. Дөңгелектер қай жақта орналасқан? Барсақ, бағасын білсек, сұрасақ.
Ya dümgülükler bu yerde birinci oranda satılat. Şimdi dümgülükler asortimentler de öte köp. Kaç yerde varsak bu adı? Junke deyken sauda, Junke 2 sauda yiyen janında dümgülükler var. Sonan kiyen Zalat Import'ın kasında öte köp dümgülükler satılat. Kazır sonda barayık? Onda barayık, aha. Неге енді ер адамдарға көлік жүргізушілеріне аса маңызды деп бағана айтып кеттік қой. Дөңгелектердің түрлері бар екен. Бағаларын сұрап көрейікші, өзі қызық болып тұр қалай екен. Ассаламу алейкум. Жетісу арнасынан келіп тұрмыз. Бағалар қандай екен? Білуге. Жазды дөңгелектер бар ма? Жаздық. Енді келіп отыр ғой. Келіп отыр ма? Қайсылары жаздықтар? 185, 64, 215, 55, 17. 15'likler var mı? 195 kanı var mı? 195? Oların bağları kaç var? 17.500'de 17'ye var. 17.000'e ne? 17.500, 17.000'e bolat deyip tür. Gördünüz mü? Sauda satıq jürgen jerde sauda da var, sürüp beru degen bolıp turadı qoy endi. İyi. Jaqsa, dömülükler görek endi. Қасымызды ішуге сауда орталықтарының ең жоғары қабаттарына келдік. Өйткені әрбір сауда орталықтарының үстінде асханалар орналасқан екен. Енді Қытайдың тамағын жеп қап, денсаулыққа зиян келтірмес үшін өзіміздің білетін осы Жаркентте танымал тағамдардың бірі бағыманға тапсырыс беріп қойдық. Мында жаңа қызметтің екі түрі бар. Біреулерінде жүктеріңіз ауыр болады, біздің өздері жаңа үш дөңгелекті мотоциклдер дейміз, жаңа сонымен жүк қабылдайтын орны жетісіп береді. Немесе мынандай тұрған тележка дейміз ғой, соны жалдауға болады. Ондай қызметтер де бар. Және де сіздің жүгіңізге байланысты ауыр жүктеріңізбен өзі сатушылар барынша жаңағы клиент ориентированный істейді ғой. Сіздердің бүкіл сізге қажеттіліктердің бәрін орындауға дайынды. Жеке ғимарат бар. Жүк беру орны. Сол жерге бір жарым сағатта сіздің жүгіңіз сол жақта берілуге дайын тұрады. Сіз барасыз да өзіңіздің қолыңыздағы қағазбен барып көрсетіп жүгіңізді алып кетесіз. Және де осындай жүк қабылдайтын орындар саны тек біреу ғана емес. 9. 9 орын. Бойынша 9 орын бар. Әрбір сауда үйінде кем дегенде 2 жүк қабылдау орны бар. Жақсы. Және де біз өзіміз осы орталықты бұрынғы күйінде қалпында қалмай, әрдайым дамып отырады. Мысалы, қазір өздеріңіз көріп отырсыздар. Иә, мына тұсайтымызда құрылыс жұмыстары жүріп жатыр екен, иә? Иә, құрылыс жұмыстары жүргізіп жатыр. Мында да үлкен сауда орны, қонақ үйлер соғылады деген жоспарланып отыр. Және де осы аумақта кейде уақытына үлгермей қалып қалатын жандар бар. Соған байланысты мында қонақ үйлер де бар, бірнеше қонақ үй. Енді біздің бағамен қанша болады? Шамамен 10 мың теңгеден жоғары. Бір күнге? Иә, бір күнге 10 мыңнан жоғары. Енді түрлері бар. Ол жақтында әртүрлі бағалар бар, әртүрлі сегменттері де бар. Мысалға VIP дейміз, олардың 20 мыңнан жоғары. Енді өзіңізге қажеттілігіңізге қандай номерде тұрамын, бөлмеде тұрамын дейсіз, соны бөлмені сізге табыс етіп алады. Яғни қалтаңа қарай көсілесің ғой. Көрпеңе қарай көсіл демекші. Ал бұл бізде, біздің сол жағымызда үлкен қызыл ғимарат. Бұл Қытай елінің мәдениет үйі. Яғни бұл мәдениет үйінде не орналасқан тағы да? Қандай ерекше бөлмелері болмаса, қандай бөлімдер бар ішінде? Иә, өздеріңіз көріп отырғандай, бұның енді керемет бір архитектурада салынған, Қытайдың өзінің ұлттық архитектурасына мәнерінде соғылған бұл ғимарат. Қытайдың жаңа мәдениет үйі деп отырмыз. Мұнда бірнеше бағыты көрсетілген, бағыттағы мәселелер қарастырылған. Бұның ішінде мұражай бар, бұның ішінде конференц зал бар, жиындар өткізіліп тұрады. Үнемі және Қытай тарапынан үнемі ұйымдастырылатын сайыстар бар. Жаңағы бокстан жарыстар, ММА жарыстар барлығы осы жерде ұйымдастырылады. Және де
ішіне кіре алатын шығармыз? Иә, ішіне кіре аламыз. Тағы да бір мәселені айтып өтейін деп едім. Бізде Қытай әкімшілігімен бірлескен жұмыс тобы құрылған. Осы Қорғас орталығын дамыту бойынша, Қорғас орталығының өзекті мәселелерін шешу бойынша жұмыс тобы. Сол жұмыс тобы үнемі осы ғимаратта жиналып, осы ғимаратта біз келушілердің жағдайын, қолайлы жағдай туындатуға қандай өзекті мәселелер бар, соларды шешу бойынша осында жұмыс тобын жүргізіп отырамыз осы ғимараттың ішінде. Және де енді қымбатты көрермен, бағана біз болған орталық алаңда осы Қорғастағы өзіміздің әріптес, яғни журналистер бағы өкілдерін де көріп қалдық, бірақ олардың өздерінің заңдылықтарына сәйкес өзге телеарналардан оларды көрсетуге рұқсат жоқ екен. Енді келдік, енді есігінің өзі бір ұлы Қытай қорғаны сияқты, иә? Әзілге сүйеніп айтсақ, ұлы Қытай қорғанының үлкен есігі ашылды. Қытай елінің мәдениет үйінің ішіне кірдік. Енді бұл жерде, енді көбінесе Қазақстанда, яғни біздің елде мәдениет үйлерінде көбінесе қандай концерттік шаралар сондай көбірек болып жатады. Ал бұл жақта бірнеше бөлімдер, бірнеше ұйымдар орналасқан екен. Мұнда және де осы бірінші қабаттамыз. Бірінші қабатта мұнда көрмелер ұйымдастырылып отыр. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар. Мұнда жаңағы каллиграфиялық көрмесі ұйымдастырылған көрінеді. Жаңа Қытайдың иероглифтері жазып, өздеріңіз де отырып, жаңа сіз саңыздар да болады, сол иероглифтерді қарап. Кірсе болады? Кіріп көрсеңіздер болады. Енді мынаған жазса болатын шығар, иә? Қалай жазып болады? Осында қазір өзінің жаңағы сиясы бар, соның алып жазып қойды. Қымбатты көрермен, болмасаң да құсап бағырсаймыз қазір. Бұл көрме залы, бұл жерде мінеке өздерінің арнайы жазатын қаламсаптары, сиялары бар. Сонымен қазір жазу жазамыз. Қандай жазу шығады, соңында айтам. Қарап отырыңыздар. Жазуды кішкене қиын екен. Бұл жазу Жетісу облысы деген мағынаны білдіреді екен. Облысы деген жой, иә? Жоу. Жоу деген облыс деген мағынаны білдіреді екен. Жетісу облысы. Қытай елінің мәдениет үйінде біздің де тек қана мерекелік шаралар ғана емес, түрлі бөлмелер бар. Біз көргенде жаңа зергерлік те бар екен, көрме ұйымдастыратын да бар. Ал бұл шай ішетін арнайы бөлмелері, неке ыдыстары, кеселері, кішкентай ғана кесемен ішеді. Өздерінің де бір мәдениетінің бір белгісі деп білеміз. Шіркін ай. Ана кезінде Жумоң ханзада бар еді ғой, Көкөрі мемлекетінің мықты сарбазы болатын. Сол сериалдың, фильмнің бірер сәттері осы көрініспен еске түсіп отыр. Бұл мәдениет үйінің екінші қабаты. Бұл бөлімде сонау тас дәуірінен басталған, яғни 5000 жылдық тарихы бар жаңағыдай мұрағаттарды, болған мен жәдігерлерді сақталып тұрған бөлім екен. Енді өзімізде таңырқап таңғалып тұрмыз. Айтады ғой, аспан асты елі деп ше. Керемет безендірілген, өзімізде таңдай қағып, таңғалып қарап жүрміз. Енді Қазақта бізде бар ғой үш биіміз. Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би. Дәл сол билердей, сол Қытай елінің данышпан ғұлама ғалымдар екен. Ал келесі бөлімде осы ғұламалардың, ғалымдардың жазып қалдырған еңбектері мінекей барлығы жазылып көрсетілген. Енді егер де осы Қорғасқа келіп жатсаңыздар, тек қана сауда саттық қана жасап
koymay, mədiniyetimin jahınraq tanısuğa əbden mümkün. Al, mına jaq endi ertek alemi desem de bolat. Ya? Özleriniz körgendey, bul jer endi köbinesi balalarga kızıktı koy. Kıtaydın anday filmlerinde, bala kezimizde mülfilmlerinde gördün edik. Mına dağısı tığara. Jağırıq ben dağısın ademi şıkadık en. Deu şirkin. Her yıldın, her ulttın özünün bir körnekti ğalımdarı dep atırmız, sürüşçileri bar eken. Bul murajayda körkem galereya bölmesi, yani sürüşçiler. Karasanızda mine Dias degen esimde sürüşçi salgan eken. Kazak jigitimin, kazak kızının kezdesuwi arağında taz ittere, jılkısı, keremet körünüsümen erekşe bolup tur. Jäne de aita ketetin, barlıq, köptegen memleket, barlıq demesem de, köptegen memlekettin osınday qol önör şeberleri, kılqalam şeberleri, sürüşçileri, her qaysılarının salgan sürüttere osı Kıtay el mäniyetinin, mäniyet üyinin içindegi murajayda saqtılgan eken, koyulgan eken. Ne degen küşte? Mına jerden de körge bolat. Biz hazır keremet yerdemiz. Bu 8D formattağı kinoteatr. Bu yerde endi közümüzge közüldürüp ışkanday iştenge takpaymız. Osı äppak bolup turganının barlığı bu ekran, al bu orındıktar barlığı kozgaladı eken. Sonda körsötülgen beynenin bir içinde jürgendey кейтте болот экенбиз. Энди косып көргөнгө бүгүн мүмкүндүк болмай турат экен, себеби техникалык акыбалдарга байланыштуу. Алдагы убакта эгерде издеп жататындай болсо, ошо жака ат басын буруп жатсак, абзал міндетті түрде келип кетейикчи мына жака. Шын расмен де кызык болуп тур. Дас рахмет. Неге қымбатты көрмен бағана кірген кезде осылай жеке куәлікпен міндетті түрде тексеріп кіргізген болатын және де сол қалпында қайтадан тексеріп шығарып салады. Бұл шекара маңы болғандықтан қатал тәртіптің бір белгісі. Енді тағы бір тексертуден өтіп, әрмен қарай ары қарай шығып кетеміз. Осылайынан алатын заттармен арнайы кедендік бақылаудан өтіп, өздерінің қалаларына жолға шығады. Ал басында айтып өткенде қалған заттарын арнайы жүк көліктерімен болсын, бір сағат, бір жарым сағат көлемінде осылай сыртқа дейін жеткізіп береді. Ішіне көлік шықтың ғой? Иә. Қандай заттар алдың? Өзіңмен. Рюкзак алдым. Аха. И өзіме кір заттар алдым. Там жеке заттар. Қанша келіге шықты? Салмақ болды? Салмақ 2 килограмм болды. 2 килограмм. Жалпы қалай кіріп шыққан қиынға соқпады ма? Жок, биз өзүбүз ошол жерге кирип жүргөндөн кийин уже үйрөнүп калганбыз го. Ондай бир кыйынга соккан жок. Энди биринчи новичоктор киретин болсо, энди аларга кичине кыйындоо мүмкүн, умутуп калуу, там башка жактарга баруу, а бизге вообще кыйын болгон жок. Ал сиз кагаздар менен ши. Кыйындык болгон. Кагаздар менен жок, буну просто жоголтпоо керек. Жоголтуп жүрсөңөр ал жак кыйын болот энди. Сәлеметсиздерби? Коросага кирип чыккан кыйындык соккпадыбы? Жок. Канча келген заттар алдыңыздар? Uy köp emes, bir 5 kilo bolan eken. Aman sapa. Kirip çıkan kıyın bolmadı mı tate? Kağızlar men. Jok, ötke jaksı. Kaça kelgen zattar aldıñızlar? Osıgan algan. Köngülüňizden çıktı mı? Çıkkanday problem bolgon jokmu? Jok, çıkkanday problem bolgon jok. Jaksı, rahmet, jolunuz bolsun. Rahmet. Meki endi meniñ tuu sırtımda däl osı jerden özleriniñ algan jüktörin, tawarların, turmustuk teknikaların däl osı jerden alıp çıkat. Al bul kütüü zalı. Шамамен 1 сағат, 1 жарым сағат көлемінде күтетін болады.
Енді, қымбатты көрермен, бүгін сіздерге осы қорғасқа кірген кезде нені елеп ескеру қажет? Өздеріңіз бен жеке куәліктеріңіздің болуы және де шыққанға дейінгісін көрсеттік. Енді және де осы қорғас маңында орналасқан мәдени ошақтарын бірмен де таныстырып өттік. Алдағы уақытта жазға қарай тағы да бір келеміз деген жоспармен бүгінгі түсірілімізді аяқтадық. Біздермен қоштаспаймыз, тек келесі сапарымызда, келесі ауданда, келесі аймақта, ауданыңызда жолыққанша аман сау болыңыздар дейміз.